Шүншү мегаполисте алғаш рет халықаралық перфизиологтар конференциясы өтті. Оған Израиль, Германия, Латвия, Ресей мемлекеттерінен спикерлер шақыртылған. Соңғы жылдары елімізде қан айналым жүйесі ауруларын қатары артып, оған жасалынатын хирургиялық оталардың саны да көбейіп келеді. Қазақстанда бірінші рет жасанды қан айналдыру құралымен 1965 жылы Алматы қаласындағы ұлттық ғылыми хирургиялық орталығында жүрекке ашық ота жасалынған. Статистикалық мәліметке сүйенсек, бұл тәсіл адам өлімінің санын азайтып отыр. Оңтүстік өңірінде 2009 жылы кардиохирургиялық қызмет ашылғалы бері жүрекке 4000 ота жасалып, оның 98% жасанды қан айналдыру аппаратының көмегімен жүргізілген. Ал Шымкентте өткен конференция әлемнің озық мемлекеттерімен тәжірибе алмасуға және медицинадағы жетістіктерді одан әрі дамыту аталған бағыттағы жұмыстарда жүйелендірілуге мол мүмкіндік бермек. Сегодняшняя встреча, она как мне подсказывает, вот подходы, разные подходы вот, унифицировать, это новый скачок, мне кажется, новый скачок в медицине. И для нас, для горожан, для города Шымкента очень важно, чтобы вот эти новые подходы знали наши медицинские работники, чтобы обмен опытом он принес свои позитивные плоды. Перфузиология, я так понял, это поддерживание искусственной системы кровообращения. От перфузиолога многое зависит. Многое зависит. Если говорить простым языком, это вернуть человека с того света.